Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Жақын күндері ел тұрғындары сирек кездесетін астрономиялық құбылысты көре алады. Былтыр Қытай астрофизиктері Атлас құйрықты жұлдызының күнге жақындап келе жатқанын айқындаған. Жақындаған сайын жарқырай түскен құйрықты жұлдызды түнде айқын көруге болады. Кеңістіктегі құбылысты қашан және қалай тамашалауға болатынын отандық астрофизиктер айтып берді. Атлас құйрықты жұлдызын алғаш рет Қытайдың Нанкин қаласында орналасқан обсерватория ғалымдары байқаған. Әу баста кеңістіктегі астероидтардың бірі деп ойлаған. Мұқият бақылағаннан кейін құйрықты жұлдыз екеніне көз жеткізіпті. Атлас күнге қарай жылдам қозғалып барады және артынан күл шұқындары қалуда. Қазір жұлдыздың құйрығы ұзарып 2,5 градусқа жеткен. Астрофизик Светлана Мошкинаның айтуынша, құйрықты жұлдыз көзбен көретіндей жақындай түскен. Для жителей Алматы. Алматы тұрғындары құйрықты жұлдызды 9-10 қазан күні күн батқаннан кейін байқай алады. Күн батып, ымырт үйіріле бастаған кезде аспан ашық болса, жарқыраған сызықты байқауға болады. Ол жұлдыздың құйрығы, атластың өзі бірнеше күннен кейін көрінеді. Алайда құйрықты жұлдызды тамашалауға ауа райы кедергі болуы мүмкін. Себебі ел аумағына солтүстік атлантикалық циклон бағытталған. 11 қазан күні аспан бұлтты болады. Ауа райы тек 14 қазанда ашылады деген болжам бар. Светлана Мошкинаның айтуынша, Атлас құйрықты жұлдызын батыс Қазақстан тұрғындары анық көре алады. Но западные районы. Қазгидрометтің мәліметінше еліміздің батысындағы Атырау, Орал өңіріне циклон әсер етпейді. Сондықтан батыстықтар таңға жайып құбылысты бақылай алады. Оған қоса теңіздің жағасында аспан ашық, жер тегіс болғандықтан жақсы көрінеді. 12 қазан күні аталған комета жерге барынша жақын болады. Нақтырақ айтсақ, қашықтық жарты астрономиялық бірлікке тең, немесе 70 миллион шақырым. Әрмен қарай Атлас күннен алыстаған сайын сәулесі де сөне бастайды. 24 қазаннан кейін құйрықты жұлдызды телескоп арқылы ғана көруге болады. Ең қызығы Атлас құйрықты жұлдызы қайтып оралмайды. Біздің ғаламшардан алыстай береді екен. Аршын Кемелжан, Мұхит Құдықбаев, 24 кезет, Алматыдан.